Әбек әке, Әбек әке, келсін, амандасып, қолыңызды алып қой. Той құтты. Иә, мен ғой алдыңғы күні үйленген. Тойға келе алмай қалдым. Иә, кешір, өйтші. Мынау сізге. Зато екінші рет үйленгенде келемін, точно келемін. Тек екінші тойға келіп жүретін болдым ғой мен. Қуаныш, білесің ғой, I love you. Міне, нағыз мына келіншегің таптың. Жүрмеген қызы жоқ қой бұнда. Иә, стукач болмай ақ қояйын, енді құдалар естімей ақ қойсын. Құдалар, мен сіздердің қыздарыңыз Назым, Альфия, бәріміз коллегамыз. Мен білмеппін, Назым Альфияның сіңлісі, иә? Иә. Бақытты болыңдар. Енді үлкен аталарымыз бәрі жақсы тілек айтты ғой, соның бәрін Алла Тағала қабыл қылсын. Ереке, кеш, жаным ал. Той, әне, келе алмай қалдым, кешірім сұраймын. Съемкеден бүгін қазір неғып жатырмын. А вот сен екінші рет үйленгенде точно келемін мен, Құдай қаласа. Екі әйел алған жаман болмайды, ұрпақ көбейтеміз ғой. Алла Тағала деніміз сау болсын. Құдалар, керемет жерге Альфия қызымыз келіп жатыр. Альфиямен талай кинода бірге, Назыммен бірге жұмыс істедім. Өте тәрбиелі, өте мәдениетті, өте текті әулеттен шыққан. Өзін қанатқа қақтырмай, тұмсықтарға шоқтырмай, бізге қуанышқа қуаныш қылып, бізге қуаныш қылып беріп отқан Альфия красавчик, братан, білесің ғой. Ха! Енді жолда аштың, енді Назымды тоже бір күйеуге беру керек. Талай жігіттер артынан жүгіріп жүр, ол да қап қара болып ешкімге қарамайды. Ха! Өзінің түрі де жоқ қой. Оның қасында Альфия красавчик қой, братан ғой. Сондықтан да бәріміздің отбасымызда осындай той, қуаныш көп болсын. Мына індеттен аман есен құтылайық. Сіздердің келген ағайын туысқандар, уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге рахмет. Біз сіздерді жақсы көреміз. Біздің бүгінгі Қуаныштың группаластары, бәрі өнерде звезда. Соның ішінде Макс бауырыма көп рахметімді айтамын. Макс қайда? Макс үшін шапалақ ұрып қояйықшы. Алла нұр жаусын. Қай той болсын, барлық тойда бесплатно тамада, бесплатно өлең. Бізде ана тойға кір дейміз, мына той кір дейміз. Бірақ ішінде үйленбеген Нұржанға да шапалақ ұрып қояйықшы. Бірақ үйленбесе де, уже үш баласы бар. Я не стукач, я обязан доложить. Я ол ана кім, Арман деген анау бар ғой, Арман уже мектепке барайын деп жатыр. Иә, Сұлтанның әпшуін кесейін деп жатырмыз. Анау уже бірден асып қалды, иә. Бірде, иә. Бұл мамалар білмейді, мамалар үйленбейді, үйленбейді деп жүр, папасы қай жақтан білсін. Бірақ осы күнге дейін бір қыз, бір қызға барған жоқ қой. Тек келіншектерге барады ғой. Ата берді. Да. Нұржан, жаным алтын, сізге де жұғысты болсын. Балдарым қайда мына жақта? Бос бойдақ. Орны, бойдақтар орнына тұрып қойыңдаршы. Дархан, Дархан, биыл Дархан, Құдай қаласа, көктемде үйленеді. Дарханның Ерсұлтан, иә, иә. Иә, а, Сикош бар. Сикош та үйленейін деп жатыр, жаным алтыным десе де, иә. Бұл еркек, бұл намаз оқитындар төрт әйел алады ғой. Иә, үйде келін уже көніп қапты. Әшім қайда? Қорқақ, японец. Үйде үйленгеннен кейін үйде шықпай, Әшім қайда үйінде, Әшім қайда? Үйінде кір жуып жатыр, Әшім не қылып жатыр? Пол жуып жатыр. Нұрболат. Красавчик қой. Нұрболат деген бәрі нұрдан шыққан, бәрі жақсы ғой. А, иә. Бұл да бірақ соңында әйеліне қорқып, үйінен шыға алмай қалады. Оны білемін, оны білемін сондай. Мен дәу дәулер нормально, наоборот, Нұржандар сияқты күшті болды болды анау. Төбелеседі, лақтырады ғой бәрін. Фаң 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 кетіп. Ерқанат, тойға келе алмай қалдым. Той анаңды беріп жібердім. Білмеймін, барды ма, бармады ма, білмеймін әйтеуір онда. Иә. Екінші той жасағанда барамыз да. Барлық қуаныш, жаным алтыным. Алладан не жақсылық тілесеңіздер, соны Алла Тағала қабыл қылсын. Біз сіздерді жақсы көреміз. Өнерде де, өмірде де жолдарыңыз бола берсін. Міне, енді любой площадкеде бірге жүресіңдер өйстіп қол ұстасып. Иә, қыз, Қуаныш қызған, то есть Қуанышты қызған Альфия. Ол өтірік кетіп қалатын әдеті бар ана жаққа. Білемін ғой мен ана кино түсірген кезде. Бүгін ана Гүлмира звондап жатыр маған. Қуаныш үйленіп жатыр екен ғой дейді. Үйленіп жатыр дедім, мен не дейді, не істеймін енді. Енді дедім, Қуаныш үйленіп кетті, мен бармын ғой дедім, болмаса Нұржан бар дедім. Қуаныштың қызымен жүре береміз, қызға бәрібір ғой. Дидар бар дедім мен. Абылай бар дедім, ана жерде бар ғой деді. Ана Серік Ибраимовке де біреуін әперейік, ол да намаз оқып жүр, екеуін ба, үшеуін ба. Ал той құтты болсын, қызық болсын деп жатырмыз. Алла нұр жаусын бәрімізге, той осы әулетке, тойға, қуанышқа келейік. Рахмет. Болды ма? Кім сөйлейді? Да. Ой, темекімді берейін деп жатырмын. А, кешір. Мына ақша болса, бергім келмей тұрады екен бұл. Той құтты болсын, жұғысты болсын. Рахмет.